Алдын ала деректер бойынша ағымдағы жылы жалпы егістік алқап 21 миллион 800 мың гектарды құрамақ. Бұл іс жүзінде өткен жылғы деңгейде. Дәнді дақылдарды 14 миллион 700 мың гектарға, оның ішінде бидайды 11 миллион 400 мың гектарға себу жоспарлануда. Бұл өткен жылғыдан 544 мың гектарға кем. Бұл ретте жемшөп дақылдары осы көлемге көбейетін болады. Жемдік дәнді дақылдар 2,5 миллион гектарға себіледі. Бұл өткен жылғыдан 49 мың гектарға артық. Майлы дақылдар 2 миллион 600 мың гектарды құрайды. Картоп алқабыда оң өсу динамикасын көрсетіп 210 мың гектарды құрайды. Бұл өткен жылғы деңгейден 15% артық. Қазіргі таңда көктемгі егіс барлық жерде толық қарқынмен жұмыс жүріп жатыр. 22 мамырға жаздық дәнді дақылдар жоспарланған алқаптың 36%, майлы дақылдар 56%, көкөніс бақша дақылдары 80%, картоп 56% себілді. Қант қызылшасы мен мақтаны себу аяқталды.